Қойнауы мұнай мен газға толы Каспи қайраны кәрі құрлықтың энергетикалық сұранысын қамтамасыз ете алама. Каспи маңы елдерінің экономикалық әлеуетін ілгерілету үшін қандай жобалар іске асыру керек? Ал шығыс пен батысты жалғайтын Пекин-Лондон теміржол дәлізі қашан жүзеге асады? Осындай мәні зор мәселелер Хазар стратегиялық институтының ұйымдастыруымен Ыстамбұлда өткен Каспи форумында кеңінен талқыланды. Тақырып түйінін түркиядағы тілшіміз Ержан Жүніс тарқатады. Каспи форумның биылғы отырысына Түркия, Әзербайжан, Словения мен Румыния, Греция мен Грузияның көлік және энергетика жөніндегі министрлері мен трансұлттық компанияларының басшылары қатысты. Каспидің Давосы деген бейресми атау алған алқалы басқосуда Каспи қайранының энергетикалық қорлары мен транзиттік дәлізі сөз болды. Хазар бөлгесіндегі Каспи аймағының табиғи байлығы әлем елдерінің назарын аудартып отыр. Әсіресе өңірдің энергетикалық және жүк тасымалдау мүмкіндігін көрген халықаралық инвесторлар ерекше қызығушылық танытуда. Бұл орайда Ұлы Жібек жолын қайта жаңғырту қажеттігін де атап өткен жөн. Егер бұл ойымыз іске асса, Қазақстан аймақтағы стратегиялық әлеуетін арттыра түседі. Форумда Каспи теңізіне қатысты Түркия мен Әзербайжанның ортақ жобалары, оңтүстік газ дәлізі мен Баку-Тбилиси-Карс темір жолының зор мүмкіндіктері әңгіме болды. Ал Қазақстан темір жол ұлттық компаниясының президенті Асқар Мамин Каспи өңірінің дамуына серпіліс беретін Қазақстан мен Түркменстан арасындағы халықаралық темір жол өткелінің маңыздылығын атап өтті. Сондай ақ алқалы жиында Каспи теңізінің инфрақұрылымы мен энергетикалық әлеуетінен бөлек аймақтағы қауіпсіздік мәселесі кеңінен талқыланды. Өйткені ірі жобалардың жүзеге асуы үшін өңірде қауіпсіздік пен тыныштық орнауы аса маңызды. Ержан Жүніс, Ахмет Ерказан, Түркияның Стамбул қаласынан.